Байтерек ауданында Құмай тазылар көрмесі өтті. Желдей жүйрік қазақ иттердің болмыс бітімесін алды. Алыстан арнайы сарапшалдыртып, дене тұрқы, мінез құлқы сұрыпталды. Мақсат – жаттың жетегінде кетуге шақ тұрған Құмай тазының тұқымын түгендеу, тазасын сұрыптап, санын көбейту. Әріптесім Ардақ Мұратқызы сабақтайды. Көрмеде тазының барлық дене мүшесі – басы, тұмсығы, көзі, тісі тіпті құлағына шейін қаралады. Иттің дене тұрқы, қимыл қозғалысы, мінез құлқына шейін бағаланады. Өйткені нағыз Құмай тазы адамға көп үрмейтін, сабырлы әрі байсалды болу керек. Егер ашушаң не ызақор болса, ол жатыс деп есептеледі екен. Ауылда өткен көрмеге 30 шақты Құмай әкелінді. Әркім өз тазының таза қандай екенін дәлелдеуге асық. Шараға Қостанай өңірінен сарапшы маман шақыртылған. Кинолог ит төресінің бабын сынап бағасын берді. Эксперттен өте жақсы деген баға алды. Өзінің жеке куәліктері, медициналық куәлігі, осыны аңшылыққа арналған куәлігі. Аңшылық ашылған уақытта осы куәлікпен лицензия алып шығамыз аңшылыққа. Көрмені өткізудегі мақсат Құмай тазыны құжаттандыру. Қазақы ит халықаралық кинологиялық бірлестік тізіміне енбеген. Ол үшін құжат бойынша тазының саны 1000-нан асуы керек. Қазақ бұл өзіміздікі деп тек ауызша айтып келгенмен де, негізінен бүкіл дүниежүзілік кинологиялық орталыққа тіркелмегендіктен оны басқа ұлттар иеленіп кетудің қаупі төніп отыр. Кем дегенде бұл құжатта сол 4 атасынан бермен қарай тіркелу керек. Сонда ғана тазының тұқымға жататынын мойындай алады. Құмайдың тұқымы азайып барады, араласы көп дейді маман. Сондықтан ұлттық құндылығымыз Құмайды насихаттау, асыл тұқымдысын таңдап алу аса маңызды. Тазы қаншығының бойы 55-65 см, ал арланы 60-70 см аралығында болуы тиіс. Салмағы сәйкесінше 15-20 және 20-33 келден аспауы шарт. Тазыларды үздік және өте жақсы деп бағалап жатырмыз. Тазыға баға берілгеннен кейін терісіне чип салынады. Бұл оның дерек қоры. Чипті барлық мағлұматтар енгізіледі. Иттің жасы, толықтай иесі, төрешілеріні алған бағасы бәрі енгізіледі де, құжатты рәсімдеуге Алматыға Қазақстанның кинологиялық бірлестігі бар ғой, сонда жібереді. Чиптегі мәлімет 2 ай ішінде қаралып, құжат қолға тиеді. Әрі қарай күшіктерге де төр құжат жасалады. Мамандардың айтуынша, осындай бастамалардың арқасында жеті қазынамызды жаттың қолына бермейміз.